Хабарымыз жалғастырамыз. Көне бір ғана тиынды су жаңа көлік. Land Cruiser көлігіне ауыстырмаған коллекционер. Моңғолияның Баян-Өлгей аймағының тұрғыны Жанарбек Ақпиұлының қолында бүгінде 100-ден астам жебенің ұшы бар екен. Көне заманнан сыр шертетін жәдігерлерге талай шетелді қызығушылық танытқан, алайда бірде-бірін сатуға қимаған өр мінезді қандасымыздың баға жетпес коллекциясын тілшіміз Берік Көшербай арнайы барып көріп келді. Кәсіби альпинист Жанарбек Ақбиұлы алғашқы жебені 25 жыл бұрын тауға шыққанда тауып алған. Бүгінде жеке коллекциясында 20 түрлі 100-ден астам жебе ұшы бар. Сатып алғысы келіп талай адам қызыққан. Әрқайсысы үшін 1000 доллар ұсынғандар да болыпты. Сатып жіберу мен көшпенділердің, мәдениеттің көшпенділердің тарихын сатып жібергенде әсер етеді. Өзімнің 25 жыл, 30 жылға жиып алған еңбегімді сатып жібергенде әсер етеді. Қанша сома ұсынса да мен оған сатуға өзім қарсы болдым. Ондай ойымда да жоқ екенін айтам. Үнемі ізденіс үстінде жүретін Жанарбек Ақпиұлы жәдігерлерді құр жинаумен шектелмек емес. Жебелер туралы көп білетін оның көздегені әріде. Жебелердің атылу процесі, нақты рөлін, бұл қосымша осыны зерттеуім келеді, кітап жазғым келеді, бұларды зерттеп, біреуінің өзі бір кітапқа татиды. Негізінде ежелгі көшпенділердің мәдениетін сол жиып, сон арқылы зерттеп, өзіміздің ұрпағыма қалдырып кету негізгі мақсатым сол. Жанарбектің ұлы Нұрбек те соңғы 10 жылдан бері тауға шығып, альпинизммен шұғылданады. Жебе ұштарын іздеуді ол да әдетке айналдырған. Біз кішкене балаға ертегі ретінде тарихын айтып кетіп ұйықтатып жүрді. Әр жебеге бірнеше сағаттық тіпті қысқартып айтқанда сондай көп ұзақ тарихтарын айтып қызықтыра берді. Ар қызыққан сайын оны енді тауып алғым келеді екен, оны атып көргім келеді, ерте кезіндегі бақтырларды елестетіп жаңағы жебеге қарап. Коллекционер көне тиындарға да әуес. Қазір үйінде 40 мемлекеттің темір монетасы бар. Олардың да тарихын зерттеп жатыр. Бұл жердегі темір ақшалардың ең ерекшесі, қазір менің қолымда, бұл көне тиын қандай металдан жасалғаны, онда не деп жазылып тұрғаны әлі күнге дейін зерттелмеген. Осыдан 2 жыл бұрын Жапон елінен келген атақты коллекционерлердің бірі осы тиынды астындағы су жаңа жол талғамайтын Land Cruiser маркалы автокөлікке айырбастауды ұсыныпты. Бірақ Жанарбек Ақпиұлы бұған келіспей қойған. Бұл үйде қонақта болған талай шетелдік көшпенділердің өмірі жайлы мағлұматқа қанығып қайтқан. Ерте заманнан сыр шертетін темірлерді ұстап, өткен ғасырларға ойша саяхат жасап, қазақ халқының тарихымен танысты. Қазір үлкен үй салып жатқан Жанарбек Ақбиұлы оның бір бөлмесіне жинаған жәдігерлерін қойып, шағын музей ашпақ. Моңғолияның Баян-Өлгей аймағынан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.